Allahu akbar, Allahu akbar. Tanazzalul malaikatu var-ruhu fiha. Бұл түнде періштелер мен Жибриил түседі дейді. Жибриил деген, құрметті жамағат, ол әрбір мұсылман үшін өте үлкен имани тұлға, періштелердің ішіндегі. Өте үлкен. Оны Алла Тағала Расулун Карим деген. Ол Алланың қасында қадірлі, керемет елші. Өте жақсы елші дейді. Алла Тағала солай атаған. Періштелердің ішінен елшіні таңдады. Адамзаттың ішінен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламды таңдады да, пайғамбарымызды да Құранда атады. Расулун Карим деп, ардақты елші. Екі жақсы. Сосын сол екеуін Қадір түні кездестірді ғой. Қадір түні қарасаңыздаршы қандай. Хира үңгірінде екі кереметті кездестірді ғой. Екі жақсылықты кездестірді да. Өте жақсы адамзаттан таңдалған елші. Өте жақсы періштелерден таңдалған елші. Құранды әкеліп пайғамбарымыздың жүрегіне салды. Екеуінің арасын байланыстырған Алла. Бұл оқиға Қадір түні болды. Қараңыз, қандай оқиға бұл. Міне. Құранның жүрегіне жазылды да. Мына Қадір түнінің арасын алдындағы аятқа қарасаңыздар, сүреге Алақ сүресі тұр. Не үшін бұл Құранда бұл тәртіппен қойылған даналығы? Өйткені Алақ сүресінің алғашқы 5 аяты осы ең бірінші пайғамбарымыздың жүрегіне құйылған аяттар. Осы Жибриил пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам өмірден озып кеткеннен кейін, Құран толық түсіріліп болғаннан кейін, ол Жибриил, мысалы айтайық, көзімізбен көрмесек те, ол Жибриил жерге түсе ме екен деген, мысалы, мұсылманда бір арман болады. Жибриилді сүйгеннен кейін де, мысалы, сол Жибриилді Алла Тағала айтады, осы Қадір түні түсіремін дейді. Және қасында сансыз періштелер болады дейді. Алла Тағаланың бір кереметі біздерге сыйлаған, құрметті жамағат. Жаңа көктердің есіктері ашылды, жәннаттың есіктері ашылды, тозақтың есіктері жабылды. Мен жалпы тозақты қалап тұрған жоқпын дейді, өзің ашып кіргің келмесе дейді ол жаққа. Қарасаңыздаршы. Сондай-ақ суфидату шаятин, күллі адамға түрткі жасап, уәсуәс жасайтын күл шайтанды алып тастадым дейді мен. Өйткені сен Рамазан айына дейін шайтан түртті, ағузубилля шайтанның жаңағы нетті, сөйтіп деп шайтанға жабатынсың дейді. Мен Рамазан айында алып тастадым дейді оларды. Ал енді өтірікші болып қалма деп. Көрдіңіз бе? Сондықтан бұл керемет енді Қадір түні қарайтын болсаңыз, бұның Рамазан айындағы беріліп жатқан нығметтің кемелдігі. Күллі періштелерді жаңа түсіріп жатыр ғой Алла Тағала. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтқандай, жердің бетіндегі ұсақ тастардан да күллісін санап шықсаң, сол ұсақ тастардан да саны көп болып кетеді дейді ол періштелердің. Сонда көктің періштелері, бұл періштелер деген, құрметті жамағат, бұлар тазалар ғой, таза табиғаты. Ниет деген Алла деп қана тұрған. Юсаббихуна лейла ва нахара ла яфтурун. Бұлар күндіз түні Алланы дәріптеумен, пәктеумен болады. Бұлар үзіліс жасамайды дейді құлшылықта. Сол үзіліс жасамайтын періштелердің кезекті құлшылығы тек жерде жасалуын қалайды екен Алла Тағала. Осы түні, Қадір түні. Сонда көктің мүминдері келді. Жердің мүминдері мен көктің мүминдері қосылатын түн да. Қараңыз, қандай нәрсе болып отыр қазір, құбылыс. Көзімізге көрінгенмеген, көрінбесе де да. Иә, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам сондай бір сүйінші жатқан бір хабарлары бар. Жибриил Алла Тағаланың қалауымен қаласа, біреуге тиіп қалуы мүмкін дейді қолы. Оның белгісі қандай деген кезде денең тітіркеніп кетеді дейді. Ол әзіріне жаңағы біз жүрегімізбен айналысып жатқан кезде оны нәсіп етуі мүмкін Алла Тағала. Жаңағы егер жүректі таза ойлап бағанағы дұғалардың несімен кіріп кететін болсақ біз, сол түрткеннен кейін өзі тұла бойыңды жуады ғой. Ол көзің де біраз жеріңді кәдімгідей жағдайға келеді бұл түн. Егер бұны уайымдасақ біз, әйтпесе баяғы жартас сол жартас болып шығып кетуіміз мүмкін да. Бұл Қадір түнінен де, Рамазаннан да. Міне осы нәрсені уайымдау керекпіз. Ей Алла, мына Рамазаннан кейін мен баяғы жартас болып қалмайын. Мен өйткені менің ұлдарыма өнегелі әке керек. Міне ертеңгі олардың тәрбиесіне қарайтын мына босқа былай өте бермейік деген уайымдар керек та.